даму, инновациялық және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Батырбекұлы Мусин келіп отыр. Ыңғайлы және оңай көрсету үшін біз арнайы QR-кодтар жиынтығын интернетке таратамыз. QR-кодтар шығатын болады. Сол QR-кодтарға өзіңіздің телефоныңызды жаңағы қарастырсаңыз, камераларыңызды, сонда сол жаңа справкалар сіздің телефоныңызға жүктеледі. Сондықтан осылай міне осындай жаңа бір тәсілдерді қолданып жатырмыз.